22 желтоқсан Қазақстанда алғаш рет архивистер күні аталып өтті. Салтанатты іс-шарада тарихты мұқият және қажырлы сақтайтын мамандар марапатқа ие болды. Мұрағат бұл барлық құнды құжаттарды сақтайтын алтын қорғана емес, өткен күннің жаңғырығы іспеттес тарихи мекен екені белгілі. Мұрағат мамандарының еңбегінің арқасында біз тек облысымыздың ғана емес, бүкіл елдің тарихы жайлы мол ақпарат алуға мүмкіндік бар. 30 июля 1925 года. 1925 жылдың 30 шілдесінде Уезполком штатына мұрағаттың бір бірлігі енгізілді. Осыдан Павлодар облысының мұрағаттары дами бастады. Ал 1938 жылдан аудандық мұрағаттар ашыла бастады. Архив ісі мамандары қиын кезеңді бастан кешті. Өткен ғасырдың ортасында олар тіпті жеткіліксіз болған. Бүгінде Павлодар облысының мұрағаттарында 4000 қор болса, онда 1 миллионнан астам сақтау бірлігі бар. Әрине, әр құжат өзінің құндылығын білет, құндылығы өте жоғары деуге болады. Бүгінгі күні 20-30 жылдардағы, 20 ғасырдағы қуғын-сүргін жағдайларына байланысты жұмыс топтары жұмыс істеуде. Бүгінде архив саласының мамандары да жаңа қадамға аяқ басты. Жаһандық дамудағы жаңашылдықтар жүзеге асып, цифрлы жүйелер енгізілді. Осылайша кейбір құжаттар электронды форматта қызмет көрсетеді. Цифрлық интернет форматқа көшу дейміз. Сондықтан болашақта жұмысты жақсарту үшін әлі көптеген істер алдымызда бар. Салтанатты шарада Павлодар облысының архившілері архив саласының үздігі төсбелгісімен, құрмет алғыс хаттармен марапатталды. Мөлдір Сағидолла, Кристина Каспирович, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.